Жоқ, танып тұрғанда сен кімсің, айтсай. Сәке, заберите. Өткенде де осындай болды. Алейкум. Жоқ, айтсай, сен кімсің өзің? Антикордан. Көрсетсе енді, представить етсе. Удостоверение көрсет, ада демалыс уақыт көрсет. Қалай тартамын мені? Көрсетсейші деймін, саған айтып отырмын ғой. Уберите сотку, я Почему я должен показал. убирать? Ты покажи, представься. Я представился. Зачем забираешь? Мен інім ғой бұл. Уберите сотку. Почему я должен убрать? Уберите. Следователь вызывает. Как вызывает? Как ты будешь допрашивать без адвоката его? Ну, адвокат пусть Адвокат сюда келсін, адвокат арқылы барасың. Сәке, алыңызшы мына кісіні. Е, мен не үшін адвокат келсін Ничего да? такого нет, адвокат пускай приедет, все. Е, адвокат келеді, барады ғой, болды ғой. Жоқ, адвокат келсін, сосын шығамын. Адвокат келеді. Бас салып, көшеден барлық жерден әкете бересің Иә, да? Представился. Соседтер қарап Ну тұр. что представился ты? Жоқ. Ты интересно. Может, көшенің Не адамы үшін, не шығарсың үшін? сен. Не үшін, айтса конкретно. Бандиттерсіңдер ма? Өткенде Не де ол? сөйтіп Бас көрсетті. салып әкетіп барады. Соны машинадан түсіріп алып. Не үшін? Сол тергеуші шақырып жатыр. Жоқ, енді Тергеуші айтса, адвокатпен келеді ғой, барады ғой. Залог қойған. Ешкім қашайын деп жатқан жоқ. Шығайыншы далаға. Жүрегім қысылып жатыр менің. Жүрегім қысылып жатыр. Е, жіберсейші, бауырым. Жүрегім қысылып жатыр. Құсам қазір. Құса беріңіз. Құсам. Реально жүрегім қысылып жатыр. Ашшы деймін. Не үшін жабамыз? Тоқсан. Есікті ашшы деймін. Мен далаға шығып Көрсеткен жоқ маған. Далаға Представить шығып тұрамын, есік. Көрсетер, не үшін? Есік, далаға шығып тұрамын. Жұмысқа барады қыз, бұл Далаға жүрегім шығып тұрамын. десең. Көршілері Актер түсіріп алды. ұстап Е, жоқ. Адвокат келеді, сосын бірақ кетеді, есік. А?